Мен сізге көмектесіп Балапаным сол, рахмет, рахмет айналайын. Көрдіңіз бе, апа? Машиналар әрі-бері зу-зу өтеді. Сіз өзіңіз жалғыз жүруге болмайды. Әй, рахмет, өркенің өссін. Көп жаса, бақытты бол. Жарай ма? Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Мен саған қазір кәмпит берейін. Кәмпит, кәмпит, кәмпит. Ой, апа, рахмет, менің жақсы көретін кәмпитім ғой бұл. Апа, рахмет, сау болыңыз. Ана бұл маған тәтті кәмпит берген. Шын ба? Ана апа ма? Иә, иә. Кеттік онда ше. Кеттік. Апа, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Сізді жолдан өткізіп жіберейінші. Әй, тағы да сендерсіңдер ме? Иә, апа, біз қой. Ай, жарайды, жарайды. Рахмет сендерге, рахмет, жақсы. Рахмет, сау болыңдар. Апа? Не? Әй, қу қыздар сол. Жарайды, мә. Берейін сендерге. Рахмет, апа. Рахмет, апа. Сау болыңыз. Сау болыңдар, сау болыңдар. Жарайды, жақсы, рахмет Апа, сендерге. кәмпитші. Ай, сол. Ай, қарақтарым, ай. Рахмет. Кәмпит, рахмет. Жарайды, жақсы, сау бол. Сендерге не болды? Жібер қолымды. Ай, жібер. Мә, қазір, қазір, мә, мә. Міне кәмпит сендерге, кәмпит берейін мен сендерге қазір. Мә, мә, кәмпит, мә.